Бүгінгі жаттығулар комплексі күнделікті орындауға өте ыңғайлы. Бұл жерде жиналған тыныс алу және дене жаттығуларының барлығы көңіл күйді жақсарту, бойды сергек ету, сондай-ақ денсаулықты түзетуге арналған. Ыңғайланып отырып кірісейік. Алғашқы пранаяма саналы түрде тыныс алуға бағытталған. Көзімізді жұмып, назарымыздың барлығын тыныс алу процесіне шоғырландырамыз. Сұқ саусақ пен бас бармақ біріккен күйде екі қолыңызды тізеңізге қойыңыз. Ауаны терең 3-4 секунд бойы жұтамыз да асықпай 5-6 секундта шығарамыз. Қайтадан терең, баяу жұтамыз және асықпай шығарамыз. Дәл осы жаттығу бойымызды оттегімен байыта түседі. Тыныс алу жолдарын ашу үшін өте пайдалы, жүрек қан тамырлар жұмысын жақсартады, сондай-ақ сіздің жүйкеңіздің қалыпты күйде сақталуына көмектеседі. Терең, баяу, саналы түрде дем алу. Тыныс алған сәтте іш қуысы, өкпе диафрагмасы кеңейіп, ауаға толады. Тыныс шығарған кезде асықпаймыз. Келесі пранаяма, яғни тыныс алу жаттығуымыз дене мен миды тазартуға арналады. Бірден ескерте кетейік, егер сіздің қан қысымыңыз жоғары болса, грыжадан қиналып жүрсеңіз, сондай-ақ 6 ай көлемінде ота жасатқан болсаңыз, жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққан болсаңыз, бұл жаттығуды жасамай-ақ қойыңыз. Алақаныңызды тізеге қойып, терең тыныс алыңыз. Енді ауаны сыртқа шығарған кезде мейлінше ішіңіз омыртқаға қарай ұмтыла түседі. Соның арқасында танауыңыздан ауа ысылдаған дыбыспен сыртқа шығады, ал ауаның ішке кіруі автоматты түрде жүзеге асады. Иығыңыз, денеңіз қозғалмайды. Жұмыс істейтін тек ішіңіз бен өкпе диафрагмасы ғана. Басты талап жаттығуды бастан аяқ бір жылдамдықпен орындау. Бұл жаттығу астмамен ауыратын, өкпе тыныс жолдары ауруына шалдыққан, аллергиясы бар адамдарға нағыз шипа ем. Керемет. Тынысымызды қалыпқа келтіреміз. Келесі жаттығу үшін біздің қолымызға мұқият қараңыз. Оң қолыңыздың сұқ саусағы мен ортаңғы саусағын бүгіп, қолыңызды денеңізге ыңғайлап жабыстырыңыз. Бас бармақпен оң жақ танауыңызды жауып, сол жақ танауыңызбен терең тыныс алыңыз. Енді екі саусағыңызбен сол жақ танауыңызды жауып, оң жақ арқылы тыныс шығарыңыз. Енді дәл сол танаумен тыныс алып, бас бармақтың көмегімен оң жақ танауды жауып, сол жақ танаумен ауаны сыртқа шығарыңыз. Жаттығуды жалғастырыңыз.
Бұл жаттығуды 1000 дерттің шипасы деп атауға болады. Себебі өте қарапайым, оңай көрінгенмен, бүкіл ағзаға тигізетін пайдасы көп. Түрлі стресстерден тұратын біздің күнделікті күйбең тіршілікті бір сәт ұмыттырып, жүйке жүйесін қалыпқа келтіретін, сондай-ақ ұйқысыздыққа шалдыққан жандарға керемет көмектесетін жаттығудың бірі. Төртінші пранаям үшін оң қолыңызды төбеңізге қойыңыз. Терең демаламыз да ауаны шығару барысында М әрпімен, былайынша айтқанда әуендетіп, ауаны өте баяу шығарамыз. Төбедегі қолыңызбен дененің вибрациясын сезінуге тырысыңыз. Бұл жаттығуды әсіресе түнде қорылдайтын, ауа жетпей оянып кете беретін адамдарға жасауға кеңес берер едік. Сондай-ақ ұйқы безінің жұмысын реттеу үшін қосатын үлесі зор. Пранаямаларымыз аяқталып, енді асаналарға, яғни дене жаттығуларына көшеміз. Алғашқы жаттығу күнге сәлем беру деп аталады. Түйіскен екі қолды кеуде тұсына жинап, алашаның шетіне қарай тұрыңыз. Тыныс алу барысында қолымызды жоғары қарай көтереміз. Артқа қатты шалқаймай, жоғары, яғни көкке созылыңыз. Енді тыныс шығару барысында алға еңкейіп, қолымызды еденге дейін жеткізуге тырысамыз. Ауа жұтқан сәтте алақанымызды аяқтың қасына қойып, сол аяғымызды артқа жібереміз. Келесі кезекте оң аяғымызды сол аяқтың қасына әкеліп, планкаға түзу тұрамыз. Тыныс шығару барысында еденге бірінші тізені, кейін кеудені, кейін иегімізді қоямыз. Ауа ала отырып, кобра позасына көшеміз. Тыныс шығара отырып, алға қарай еңкейіңіз. Өкшеңізді еденге жабыстырып, тізеңізді жазып, жамбасыңызды мейлінше жоғары көтеруге тырысыңыз. Тыныс алған сәтте сол аяқты екі қолдың ортасына әкеліңіз. Тыныс шығара отырып, оң аяқты сол аяқтың жанына жинап, денеңізбен аяғыңызға қарай ұмтылыңыз. Дем алған сәтте түйіскен қолдарыңызды жоғары көтеріп, кеуденің тұсына жинаңыз. Енді осы 12 жаттығудан тұратын циклды тағы бір рет орындаймыз. Дем жұтып, қолымызды жоғары көтереміз. Тыныс шығара отырып, төмен түсіреміз. Енді оң аяқты артқа жібереміз. Сол аяқты жанына әкелеміз. Тізе, кеуде, иек, кобра, тыныс шығара отырып еңкейеміз.
Оң аяқты екі қолдың ортасына әкелеміз. Сол аяқты жинаймыз. Тыныс ала отырып, қолымызды жоғары көтереміз де кеуде тұсына жинаймыз. Келесі асынын орындау үшін ыңғайланып тұрыңыз. Шамаңыз келіп жатса, оң аяқты сол аяқтың санына тірейсіз. Егер қиын болса, тобықтың қасына қойыңыз. Тыныс алу барысында қолыңызды жоғары қарай көтересіз. Бүкіл денеңізбен көкке қарай созыла түсіңіз. Тыныс шығара отырып, қолымызды төмен түсіреміз. Аяғымызды бастапқы қалыпқа келтіреміз. Дәл осы жаттығуды екінші аяққа арнап орындаймыз. Яғни, бұл жолы бізде сол аяқ жұмыс істейді. Дем аламыз. Және шығарамыз. Келесі жаттығуды жасау үшін аяғымызды бір-бірінен алшақ қоямыз. Аяқтың басы бір-біріне параллель орналасқан. Енді оң аяғыңызды бұрасыз, екі қолыңызды еденге параллель ашып, тыныс шығару барысында оң қолыңызбен оң аяққа қарай еңкейесіз. Мойныңызды жоғарыдағы қолға бұрып, сол қолдың саусақтарын көруге тырысыңыз. Денеңіз, бөксеңіз бұрылмайды. Бастапқы қалыпқа келеміз. Енді сол аяқты солға бұрамыз да, екі қолды ашып, тыныс шығара отырып, сол қолмен аяғымызға қарай еңкейіп, денемізді түзу ұстап, мойнымызбен оң қолдың саусақтарын көруге ұмтыламыз. Аяғыңызды адымдап ашып, мүмкіндігіңше кең тұруға тырысыңыз. Оң аяқты оңға қарай бұрасыз, екі қолыңызды еденге параллель ашасыз, оң тізені бүгіп, басыңызбен оңға қарайсыз. Артқы аяқтың табаны еденге барынша жабысқан. Денемізді бастапқы қалыпқа келтіреміз де, дәл осы жаттығуды сол аяғымыз үшін орындаймыз. Сол аяқты солға бұрамыз, қолымызды ашамыз, тыныс шығару барысында сол тіземізді бүгеміз, мойнымызды солға қарай бағыттаймыз. Аяқтадық. Келесі асан үшін аяғымызды кең адымды ашып, аяқтың басын бір-біріне параллель орналастырамыз. Оң аяқтың басын бұрамыз. Тізені бүккен сәтте корпусымызда оңға бұрылады. Екі қолды алдымен тізеге ыңғайлап қоясыз да, тыныс алу сәтінде түйіскен күйі жоғары көтересіз. Шалқаю міндетті емес. Тыныс шығарып, қолды төмен тізеге түсіріңіз. Аяғыңызды жазып, осы асынаны келесі жаққа орындаңыз. Сол аяғыңыздың басы бұрылады, денеңіз бұрылады,
Түйіскен қолдарыңыз алдымен тізеге қойылады. Тыныс ала отырып, жоғары көтеріледі. Аяғыңызды жинап, келесі жаттығуға көшу үшін шалқаңыздан түзу созылып жатыңыз. Екі қолды екі жаққа жайыңыз. Тізеңізді бүгіп, жоғары баяу көтеріп, басыңызды сол жаққа, тізеңізді оң жаққа бағыттаңыз. Иығыңыздың еденнен көтерілмеуін қадағалаңыз. Бастапқы қалыпқа оралыңыз. Ендігі кезекте тізеңізді сол жаққа, басыңызды оң жаққа бұрыңыз. Мейлінше тізені еденге жеткізуге тырысыңыз. Денені бастапқы қалпына келтіреміз. Қолымызды дене бойымен бағыттаймыз. Енді аяғымызды түзу қалпы жоғары баяу 90 градусқа көтереміз. Аяқтың басы өзімізге бағыттаулы. Және асықпай түсіреміз. Жаттығуды тағы бір мәрте орындаймыз. Енді аяғымызды жоғары тік көтеріп, тіземізді бүгіп, екі қолымызбен қапсыра құшақтап, басымызды тізеге тигіземіз. Асықпай аяғымызды қайтадан жоғары көтереміз және бастапқы қалпына келтіреміз. Тіземізді бүгеміз, аяқтың арасында 15 сантиметрдей қашықтық қалдырып, аяқтың басын бір-біріне параллель қоямыз. Бөксемізді мүмкіндігінше жоғары көтереміз. Қолымызбен белімізге тіреу жасап, иегімізді кеудеге жақындата түсеміз. Қолыңызды, бөксеңізді жерге түсіріп, аяғыңызды түзу қойыңыз. Келесі асаналар үшін екпетіңізден жатыңыз. Дұрыс демалуды ұмытпаңыз. Аяғыңызды бір-бірінен сәл алшақ қойып, қолыңызды кеуде тұсына орналастырып, тыныс ала отырып, кеудені жоғары көтеріңіз. Бұл жаттығу сізге кобра жыланын елестетуі тиіс. Тыныс шығара отырып, бастапқы қалыпқа келеміз. Және тағы бір мәрте орындаймыз.
Енді екі аяқты бір-біріне қарай жинап, қолыңызды бөксенің астына қоямыз да, оң аяғымызды мейлінше жоғары көтереміз. Енді оң аяқты түсіріп, сол аяқты жоғары көтереміз. Керемет. Енді екі аяқты жоғары бағыттайық. Иегіміз, иығымыз еденнен көтерілмеуі тиіс. Бұл жаттығулар омыртқа және арқаға арналғанын айта кетейік. Енді сол жұмыс жасаған арқа бұлшықеттерін созу үшін тізеңізге тұрыңыз. Екі тізені екі жаққа қарай бағыттап, барлық дене тұрқыңызбен еденге қарай жақындай түсіңіз. Асықпаңыздар. Йога асығыс пен оқыс қимылдарды еш құптамайды. Ыңғайланып түзу отырыңыз. Аяғыңызды алға қарай жайыңыз. Оң аяқты бүгіп, сол аяқтың санына тірейміз. Сол аяқ түзу орналасқан. Оң қолмен сол аяқтың бас бармағын ұстап, тыныс шығару кезінде алға қарай түзу денемізбен ұмтыламыз. Егер денеңіз аяққа жетпей жатса, шамаңыз келген деңгейде қалыңыз. Дәл осы жаттығуды екінші аяққа қайталаймыз. Сол аяқты ыңғайлап санға тіреп орналастырып аламыз да, сол қолымызбен бас бармақты ұстаймыз да, тыныс шығара отырып, мейлінше еденге қарай еңкейеміз. Енді екі аяқты түзу қойып, екі қолмен аяқтың бас бармақтарын ұстап, тыныс шығара отырып, еңкейіңіз. Егер бұлшықеттеріңіздің ауырсынғанын сезсеңіз, денеңізді босатып, терең демалып, ойша демді сол жерге жіберіңіз. Келесі асанаға көшеміз. Сол аяқты бүгеміз, табанымыз оң аяқтың тізесінің жанында тұрады. Сол қолыңызды артқа қойыңыз. Оң қолыңызды жоғары көтеріп, қолтықты тізенің үстіне орналастырасыз да, тыныс шығара отырып, дене корпусын артқа қарай барынша бұруға тырысыңыз. Алдымен қолыңызды, кейін аяғыңызды жинаңыз. Дәл осы жаттығуды енді оң аяқ үшін орындаймыз. Оң аяғымызды бүгіп, табанымызды сол аяқ тізесінің тұсына орналастырып, оң қолыңызды артқа қойып, сол қолыңыздың қолтығы тізенің үстіне орналасады да, тыныс шығару барысында артқа қарай бұрыламыз.
тізе мен қолтық бір-бірінен ажырамайды. Бастапқы қалыпқа оралыңыз. Тізерлеп отырыңыз. Екі қолдың жұдырығын бір-біріне түйістіріп, жатыр маңына орналастырыңыз. Енді терең тыныс алып, тыныс шығару процесімен бірге төмен қарай еңкейіңіз. Және маңдайыңыз жерге тиюі тиіс. Бұл жаттығудың әйел адам денсаулығына тигізетін пайдасы орасан зор. Тағы да асықпай, алға қарай еңкейеміз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген ата-бабаларымыз. Олай болса, аз уақытымызды бөліп, жаттығулар жасап, аман, сау жүрейік. Бізбен бірге болғаныңызға рахмет.